Непалдан сүйінші хабар жетті. Тарихта тұңғыш рет қазақ қызы Анар Бурашева Қазақ Эверест Тим командасының құрамында әлемнің ең биік шыңы Эверестті бағындырды. Біздің спортшылар базалық лагерден жер шарының биік нүктесіне дейінгі жолды 5 тәулікте жүріп өткен. 8000 метрден жоғары биіктіктегі дауыл мен боранның кесірінен шыңды бағындыруға ниеттенген экспедиция мүшелерінің көпшілігі бағытынан кері қайтты. Тек 5 елдің альпинистері Эверестке сәтті көтеріле алды. Анармен бірге қазақстандық альпинист Мақсұт Жұмаевта шыңға шықты. Бұл оның Эверест шыңын осымен үшінші рет бағындыруы. Осылайша Анар Бурашева мен Мақсұт Жұмаев әлемдегі ең биік шыңға еліміздің мемлекеттік туын тікті.